Армысыз қадірлі көрермен, Жетсу арнасының эфирінде бүгін хабары. Коронавирус әлем халқын әлі де әбігерге салып тұр. Қазір індеттің беті біршама қайтқанмен, қауіп толық сейілген жоқ дейді мамандар. Бірақ карантиндік шектеулер жеңілдеп, елдің емін еркін жүріп тұруына жағдай жасалып жатыр. Бұл эпидемиологиялық ахуалға қалай әсер етеді, жалпы қазіргі ахуал қандай? Осы тұрғысында әңгіме өрбітеміз. Студия қонағымен таныс болыңыздар. Облыстық тауарлар мен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаментінің бөлім басшысы Сәкен Жамбулұлы. Сәкен мырза, студиямызға қош келдіңіз. Алдымен эпид ахуалдан бастасақ, осы өткен тәулікте облыс аумағында коронавирус жұқтырғандар болды ма, тіркелді ме? Иә, әрине, қазіргі таңда негізі Алматы облысы бойынша 4896 індет тіркелген осы уақытқа дейін. Дегенмен осы карантин режимін сақтаған арқасында індеттің жұғуы, адаммен қарама қатынастығы шектелген арқасында қазіргі таңда науқастардың ауруы азайды. Дегенмен кеше осы Ескелді ауданымызда екі науқас анықталды, жалпы Алматы облысы бойынша. Жалпы олар сол науқастармен қарым қатынаста болған алдында сол кісілерден осы індет анықталды. Жалпы қазіргі Алматы облысы бойынша жағдай жалпы жақсы деп айтуға болады. Жағдай тұрақталды дейсіз ғой. Жалпы қазір емханада ем алып жатқан қанша науқас бар? Олардың қазіргі бүкіл 557 науқасымыз бар. Оның 225-і үй карантинінде жатыр. Ауруханада жатқан отандастарымыздың жалпы жағдайлары бір қалыпты. Ешқандай ИВЛ аппаратына мен ем алып жатқан ондай қызметтеріміз жоқ. Құдайға шүкір, жағдай тұрақталып келеді. Енді тамыз айының соңынан бастап карантиннің бір жаңа түрі пайда болды, локдаун дейміз. Сенбі жексенбі демалыс күндері бейберекет негізсіз жүріп тұруға тыйым салынды. Жалпы осы карантиннің жаңа түрі қандай нәтиже болды? Ол нәтиже сізге былай жалпы айтқанда негізі демалыс күндері көп отандастарымыз, жерлестеріміз серуенге шығады. Көбісі демалыс орындарына барады, торговый центрге барады, базарға барып келейін дейді. Сондықтан ол кезде біздің анализ жасайды, оны бейберекет алып, осы бір демалыс күндері жабасылайыншы деген ешқандай ой жоқ. Оны біздің эпидемиологтар полностью анализ жасайды. Сол анализ барысында бейімделген көптеген осы азаматтарымыз, ауырған кісілеріміз бар ғой. Олардан эпидемиологический анализ аламыз. Қандай жағдайда, кіммен қарым-қатынаста болдыңыз, қай жерде болдыңыз. Сондай сұраған кезде көп кісілер осындай көпшілік жерлерде көп уақытын өткізген болатын. Сондықтан осындай екі апта демалыс күндерлерге шектеулі қойылды. Дегенмен оның көрсеткіші әрине өте күрделі. Көптеген ол кісілердің қарым-қатынасы жоқ болғандықтан, бағана жаңа айтылғандай, осы індеттің төмендеуіне көптеген әсерін тигізді. Бірақ сол сенбі жексенбі шығып шаруасын бітіре алмаған халық дүйсенбі күні қайта ағылады. Дүйсенбі күні жоқ. Оны жалпы негізі әр жұмыс беруші мысалы басшысына келіп түсіндіріп айтсам, маған бір жұмысым бар еді, балама киім алайын, или өзіме киім алайын десе, оны жұмыс беруші жібереді ғой. Міндетті түрде осы дүйсенбі күні бармаса болмайды. Мысалы дүйсенбі күні базар негізі карантинге жабылмай ма? Санитарный день деген болады. Сондықтан келесі күндері бір бос уақыт күндері барған жөн болады. Керісінше халықтың шоғырлануын қаптатып алған жоқ. Қаптатып алған жоқ, ондай болмайды. Өйткені ол демалыс күндері, әркімді жұмыс барысында бағана айтып жатырмын ғой. Сондай будний день дейді ғой, жұмыс күндері. Сол күні шұғылдан кезде біз анализ жүргізген кезде ол күндері адамдар аз тұтынған. Сондықтан осындай демалыс күндеріне шектеулі қойылды. Түсінікті. Хабарымыздың тікелей эфирде жүріп жатқанын еске сала кетейік. Біздің байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. Енді мына осы апта басынан бастап карантиндік талаптардың бір шамасы алынып тасталды. Қоғамдық орындар, қызмет көрсету нысандары бұрынғы қалыпты жұмыс тәртібіне көшті десек болады ғой? Жалпы иә, дегенмен оларға көшкенімен бірқатар талаптарымыз бар. Санитарлық режимдерді сақтау міндетті. Өйткені ол ашылды деп бағана айтайын, бізде өздеріңіз білесіздер, чрезвычайное положение төтенше жағдай аяқталған кезде қандай жағдайға тіркелгеніміз, ұрынғанымыз, көптеген
отандастарымыз осында индетке тап болды, ауырда. Сол кезде осы карантин режим ашқаннан пайда болды негізі. Сондықтан қазіргітен де осы Алматы облысын тұрғындарынан сұрайтымыз, осы дәрігердің аттарынан ең басты мақсатымыз осы карантин режим босантылды деп той жасап, барып бір жерге қыдырып, пикник жасап. Осы жерде басын ашып алайықшы, тойға рұқсат бар ма? Тойға рұқсат қазіргі таңда тойға рұқсат жоқ. Ешқандай, өйткені мен былай жалпы айта кетейін, себебі неге дейді екен. Мысал, қазақшылықта бізде тойға көршіміз келмейді. Көршіміз келеді, мысал, кешіңіз. Одан басқа облыстардан келеді ғой. Алматыдан келеді, Нұр-Сұлтаннан келеді, басқа облыстардан жиналады. Сондықтан ол кезде көпшілік бір жерге жиналады. Ол кезде біздің қазақ тойшыл ғой негізі еліміз. Кем дегенде бір 200-300 адам шақырады. Онда ол кезде қай бір кісіге сіз бетпердеңіз киіп жүріңіз, сіз ара қашықтық сақтаңыз деп ешкім ол кезде сақтамайды. Сондықтан оған қазіргі таңда шектеу қойылған. Бірақ шектеу болғанмен мейрамханалар ашылмағанмен халық жаңағы шатыр тігіп 50-60-70 адамға той жасап жатыр. Оған жаңағы әлеуметтік желідегі бейне жазбалар дәлел. Дұрыс айтасыз, сонда иә, осы азаматтарымыз бар, осы жасырын түрінде жасап, кезей тұрып, ондай фактілер анықталған жағдай бар. Мысалы, бізде осы Алматы облысы бойынша 430 осындай карантин режимін бұзған объектілерге айыппұл салынған, соның ішінде 35-іне осындай жасырын түрде той жасаған кісілеріміз бар, азаматтарымыз. Енді білмеймін, енді қандай мақсатпен жасайтын негізі. Бірақ құзырлы орган тарапынан жаңағы көрсек те көрмедім, білсек те білмедім деп бір жеңілдік жасалып жатқандай көрінеді. Жоқ, ондай қателесе, сонда ешқандай жоқ. Міндетті түрде біздің жергілікті полиция қызметкерлеріне, жергілікті біздің басқарма басшыларына хабарлайтын болса, онда айыппұл салынып жазаға тартылады. Түсінікті. Ал енді бұғанға дейін қауіптілігі жоғары деп саналған бассейн, монша сынды нысандардың жұмысына тыйым салынған болатын. Осы жолғы қаулыда оларға рұқсат етілді. Әрине, оны баста бізде рұқсат, бірінші рұқсат берген жоқпыз. Одан кейін жеңілдете баста, қазір монша да ашылды, одан кейін бассейн де ашылды. Оны рас айтасыз. Дегенмен бағана айтып жатырмын ғой, сол бассейн егелеріне нақты қойылған талаптарымыз бар. Мысалы, сол бассейнде қанша объемный мощность дейді. Қанша адамға? Аумағы. Мысалы, 100 адам шомылатын болса, оның 50% ғана қабылдай алады. 50%-ның ішінен бір адамға 5 шаршы метр ғана бөліну керек. Сонда 50%-ның ішінен көп адам жиналмайды оның ішіне. Кем дегенде бір 15-30 адам. Оның уақытысы шектеулі бар. Сонда бір қатар қойылған біздің алгоритміміз бар. Сонда бассейндерге, мысалы, моншаларға, солардың бәрін сақталады. Одан кейін бізде айтамыз. Бірақ бұғанға дейін жаңағы инфекционистеріміз, эпидемиологтарымыз, жалпы дәрігерлер осы ылғалды жерде вирустың сақталуы, өміршеңдігін айтып, жұғу қаупі өте жоғары деп келген болатын. Демек, бұл қағида жоққа шықты ма? Әрине, ол мүмкін. Өйткені сіз тек қана осы COVID індеті емес, даже былай жалпы айтсақ, грипп ауруы да. Тұмау ауруы. Мысалы, сіз неге барыңыз, бассейнге барыңыз, шомылыңыз дұрыс. Денеңіз кептірмей далаға шығып, басыңыз ылғал болып далаға шықсаңыз, міндетті түрде ауырып қалуыңыз қаупі бар. Сондықтан осы жақтай, осындай кезде иммунитеті адамның әлсірейді. Сол кезде осы COVID індетін жұқтырып алу қаупі өте жоғары. Сондықтан осындай шектеулі. Дегенмен біз сол кіретін кісілерге бір қатар бағана айтып жатырмын, талаптарымыз бар. Оның түсіндірмелік жұмыстар жүргізіліп жатыр осы ненің бассейндердің егелерімен. Осындай келген тұтынушыларға түсіндірмелік жұмыс жүргізу керек міндетті түрде. Термометриясы бар, оның ішінде дезинфекциясы бар, арақашықтық сақталуы бар. Сондай бірқатар талаптарымыз қойылған. Жалпы сұрағымды кішкене тағы да нақтылай кетсем, иә, ылғал жерде вирус өте мықты сақталады делінген болады бұған дейін. Әлі де сол қалпы қалыпты ма? Бар, міндеті бар оның. Соны бағана түсіндіріп айтып жатырмын, өйткені неге қаупі бар екен, бағана сізге соны түсіндіріп жатқанмын. Өйткені иммунитет әлсірейді. Әлсірегеннен кейін осы COVID-19 індетін жұқтырып алу қаупі өте жоғары. Жақсы, түсінікті. Енді қайта қаулыға келсек, қаулыда мына қалааралық қоғамдық көліктердің, автобустардың қатынауына рұқсат етілді, иә? Орын тәртібі жолаушылардың қалай болады? Залалсыздандыру жағы қалай болады?
Қазіргі таңда осы бас санитарлық дәрігердің қаулысында нақты көрсетілген осы біздің қоғамдық көліктерге, мәселе қаланың ішіндегін айта кетейін. Оның ішінде бізде өзгерістер енгіздік. Мысалы, таңғы 6-дан таңғы 10-ға дейін автобустың арақашықтығы интервал дейміз ғой. Соны 5 минутқа дейін шектедік. Өйткені біздің таңертең көп кісілеріміз жұмысқа барады. Сондықтан автобустың ішіне көп халық жиналмасын деп, толып кетпесін деп, сол үшін сондай өзгеріс енгіздік. Сонымен қатар кешке жақын жұмыстан қайтатын кезде сағат 17-ден сағат 21:00-ге дейін тура сондай 5 минуттық интервалмен қоғамдық автокөліктер жүреді. Талап жағына келетін болсақ, оларға міндетті түрде әр рейске шығардың алдында дезинфекция жасайды. Одан кейін әр бір рейс жасағаннан кейін әр жүргізуші дезинфекция жасап тұру керек. Онымен қатар масочный режим, бетперде, арақашықтық бетперде сақталу қажет. Бірақ осы талаптардың орындалуын қадағалау мүмкін бе? Қадағалау мүмкін әрине. Оны көптеген біздің азаматтарымыз Алматы облысын звандайды. Осындай маршрутта сақталмай жатыр деп. Сол кезде оның ескертумен, видео бақылаумен, если тұтынатын болса жергілікті басқармалар, онда міндетті түрде оларға шара қолданылады. Сәке Мырза, әлеуметтік желіге келген бір хатты оқи кетейін. Той жасалса, қанша айыппұл салынады? Той иесіне ме, әлде келген қонаққа салына ма дейді? Той иесіне салынады. Осы Қазақстан Республикасының 425-ші баптың бірінші тармағымен, ол 30-дан 230 МРП-ға дейін. Міндетті түрде ол 83 мыңнан 1,5 миллионға дейін. Негізі оның упрощенный дегені бар. Бір аптаның ішінде төлейтін болса, онда 41 300 болса. Жеңілдіктер қарастырылған дейсіз ғой. Ал жаңағы асабамен қонақтарға ешқандай жауапкершілік? Жоқ, жауапкершілік той иесіне салынады. Оны дегенмен енді ол сол бір 43 мың төлей салып бір той өткізе салайыншы деген болмайды. Ол әр адам өзінің сана сезімде болу керек, жауапкершілік болу керек міндетті түрде. Оны білмейсіз ғой, қандай келетін адам. Мүмкін бізде өзіңіз естідіңіздер ғой, скрытый форма деген бар. Симптомсыз белгілер. Оны білмейсіз, мысалы ол жөтелмейді, температурасы көтермейді, ешқандай несі, иммунитеті мықты, бірақтан ол носитель болып жүре береді. Ал қасында бір үлкен кісі, апамыз келеді тойларға, сол кісілердің иммунитеттері төмен болғандықтан жұққыздырып алу несі қаупі өте жоғары. Сондықтан оны кішкене қазіргі таңда қоя тұрған жөн деп есептеймін. Ең басты бастың амандығы ғой. Иә. Сәкен Мырза, енді жаңағы көпшілік жұрт діни құлшылық орындарының есігі қайта ашылғанын естіп қуанып жатыр. Жалпы жамағатпен құлшылық жасауға рұқсат берілді ме? Иә, жұма намазы бар ғой көпшілік жинайтын. Оған қазіргі таңда рұқсат берілген жоқ. Өйткені ол жақта жұма намазды білеміз ғой өзіміз, арақашық сақталмайды ғой. Сондықтан оған қазіргі таңда рұқсат жоқ жұма намазға. Ал былай жалпы сиынып мешітке баруға рұқсат берілді. Тәртібі қандай құлшылығы деді? Тәртібі сол дистанция сақтау, бетпердесін тағу, кірер берісінде дезинфекция жасау қолдарын, уақытысымен мешіттің ішін таза ауамен желдетіп тұру. Бәріне негізі талап қойылатын сол бірдей негізі. Ол жерде келуші адам саны шектеулі ме? Келісу адам шектеулі дегенмен несі бар, талаптары, алгоритмдар, мешіттің өзі имандары білет. Енді осы біз әр объект, субъекттерді ашардың алдында біз сол басшылармен кездесіп, алгоритмдерін келісіп аламыз, қалай болатын, қанша адам келетін, қалай кімнен кім кіретін, арақашық сақталына ма, сақталмай ма, сол сияқты оның бәрі осы имандармен келісіп, жасалған. Енді 5 мың намазға мысалы 80-100 адамға дейін жиналып кетсе? Оны қазіргі айтып тұрмын, сол жерде мешіттегі имандарымыз өздері қадағалайды. Жақсы, енді жаңа қоғамдық көлік мәселесіне қайта оралсақ, иә? Жаңа сіз қалаішілік автобустарды айттыңыз. Енді қала аралық көліктердің тәртібі қалай болады? Қалай жүріп жатыр? Олар жаңағы жолаушыларымыздың отыру тәртібі қандай? Отыру тәртібі сол, қанша посадочный орын дейміз ғой, қанша сол қоғамдық көлікте орын қарастырылған, сол орындықтарға отырғызып жүре беру ешқандай несі жоқ. Шектеу жоқ, иә? Шектеу жоқ. Жалпы талабымыз сол бағанағы бетперде болу,
Судан басқа талап жоқ, ал енді мына бас санитар Айжан Есмағамбетова ханым мына оқу жылы басталған кезде кезекші сыныптар ашты ғой. Сол кезде оқушылардың партаға отыруына дейін сызып қаулы жасаған болатын. Бұрынғыдай жұп болып қос-қостан отырмайды, оқушылар жалғыз-жалғыз отырады. Енді бұл екеуі бір-біріне қарама-қайшы емес пе? Әрине қарама-қайшы келмейді. Өйткені сіз қоғамдық көлікпен бір бағытта ғана жетесіз. Оның жалпы айтатын болсақ бір 5 сағат, 6 сағат дейік. Осы Алматы облысын бір Алакөлге баратын болсақ мысалы. Ал сіз мектепте отыратын болсаңыз, сіз азынан кешен күнделікті отырасыз. Ол бала күніне үйіне барады, ата-анасы жұмысқа барады. Ол кезде қауіп пути передачи дейді ғой. Жұқтық қыздыру қауіпі өте жоғары. Сондықтан сондай шешім шығарылған. Әр оқушы өзінен арақашықтық сақтап отырғызу деген. Оның талаптың ішінде тағы да тек қана 15 оқушы болу керек бір сыныпта. Оларға да күнделікті термометрия өткізеді балаларымыз. Күнделікті масочный режим, әр кабинетте қол залы сындыратын дезинфекциялар орнатылған. Сонда көп деген талаптар бар. Одан кейін тағы да айта кетейін, енді осы қазіргі бас мақсатымыз сол мектеп басталғалы. Одан кейін олар баяғыдай кабинетті ауыстырып жүру ондай жоқ. Тек бір кабинетте отырып оқиды. Осы балалар арасында Кавасакиге ұқсас синдром пайда болды делінген ақпарат тараған болатын біздің елімізде. Жалпы біздің облыста қазір жағдай қалай балалардың жағдайы? Ондай індет біздің Алматы облысында қазіргі таңда онда тіркелген жоқ. Оны нақты айта аламыз, сізге жоққа шығарып. Ондай ауру бізде жоқ, тіркелген жоқ. Жалпы елімізде тіркелді ғой, иә? Елімізде, басқа облыстарымызда тіркелген бар жасөспірімізде. Бұл қаншалықты қауіпті? Қауіпті ол негізі осы иммунитеттің осложнениесі, пневмониядан содан пайда болатын. Қабыну. Асқыну. Бұны мен тек коронавирусты жұқтырған балалар ғана ауыра ма, әлде жұғу бұл жұқпалы? Пневмония ол өкпе ауруы. Сол өкпе зақымданғаннан кейін көп соғының осложнениесінен сондай ауру пайда болады. Тек қана оны ковидке жабудың қажет жоқ дегенмен, оның да себебі негізі бар ковидтің да. Коронавируспен ауырған балалар негізінен сырқаттанып жатқан, иә? Енді қазір вакцина мәселесі, бұған дейін де студиямызға келген кезде Асхат Сәкенұлы айтқан болатын, қазір дайындық жұмыстары жүріп жатыр, кім бірінші тізімге ілінеді, жеңілдіктер кімдерге жасалады деп, жалпы осы вакцинаға қатысты нақты бір шешімдер қабылданды? Нақты, қазіргі таңда вакцина жайында жалпы айтатын болсам, ол вакцинаның егерін алдында ол көптеген өзінің несі бар тексерулерінен өтіп, содан кейін барып, ол біздің халқымызға, еліміздегі тұрғындарымызға егіледі. Қазіргі таңда ол добровольно дейді ғой, еркін өз несінен. Оны әлі қазіргі алда айтылады, әдейі оның несі бар, шешімдері бар, ол кімге егізілетін, қандай контингентке егізілетін, қандай тұтынушыларға, қандай себеппен, соның бәрі оны келешекте шешімі шыққаннан кейін оны арғарай айта кетерміз. Нақты бір шешім қабылданған жоқ қой, қашан сатып алынады, қашан салынады деген сияқты. Алдағы уақыттың еншісінде дейсіз ғой. Енді дәл осы бүгінгі тақырыпқа қатысты сұралмай қалдау, айтылмай қалдау деген мәселе болса, сөз өзіңізде қысқаңызға. Жалпы осы Алматы облысының тұрғындарынан сұрайтын осы карантин режимін сақтаған дұрыс. Өзіміздің көзіміз жетті ғой осы індеттің, туысқандарымыз, жолдастарымыз, көршілеріміз көз жұмды. Сондай көзіміз жетіп тұрып, осы карантин режимінде бұзып, той жасаған деген ол артық болады деп сенімдемін. Сондықтан карантин режимін сақтағанымыз жөн. Денсаулығымыз мықты болсын, басымыз аман, деніміз сау болған деп тілеймін. Сақтанғанды сақтайды дейсіз ғой. Сәкен мырза, алтын уақытыңызды бөліп, студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге алғыс білдірем, жұмысыңызға табыс тілеймін. Жақсы, рахмет, сау болыңыз. Қадірлі көрермен, осымен хабарымыз тәмам. Сөз соңында айта кетейік. Бұдан былай біздің бүгін хабарының эфирге шығу уақыты кешкі 19:30. Келесі эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.